Мемлекеттік қызметті жетілдірудің оңтайлы жолдары қандай? Бүгін Астанада өткен мемлекеттік органдар қызметінің тиімділігін бағалау мәселелеріне арналған екінші халықаралық конференцияда осы тақырып талқыланды. Халықаралық сарапшылар әлемдік тәжірибе мен демократиялық басқару саласындағы озық тәжірибелерімен бөлісті. Еліміздегі барлық орталық және жергілікті атқарушы органдардағы бағалау жүйесі тұңғыш рет 2010 жылы енгізілген болатын. Содан бергі 2 жылда бұл жүйе өз тиімділігін көрсетті. Демек, стратегиялық, бюджеттік және бағдарламалық жоспарлаудың мемлекеттік қызмет көрсету тәсілдерін реформалаудың, оны әрі қарай жетілдірудің қажеттігін байқатты. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі әзірлеген жаңа заңда осы жайттар қарастырылған. Қазіргі жағдайда, мысалға, ағымдағы заң бойынша әр мемлекеттік қызметкер 3 жылда бір мәрте аттестациядан өтеді. Ал жаңа заңда көрсетілген ереже бойынша әр жыл сайын қызметкер бағалаудан өтеді. Егер де 3 жыл бойы оның көрсеткіштері дұрыс болатын болса, жоғары болатын болса, ол аттестациядан босатылады.